Старлық жас әнші 25-ші қарашада Минск қаласында өтетін балалар Евровидение байқауының іріктеу кезеңіне дайындық үстінде. Аталмыш додаға қазақстандық балалар алғаш рет қатысып отыр. Мария Затворницкая дарынды балаларға арналған музыкалық мектеп-интернатының 8-ші сынып оқушысы. 200 үміткердің арасынан үздік ондыққа өтіп, 22-ші қыркүйекте өтетін ақтық мәреде бағын сынамақ. Хабар телеарнасы ән байқауын тікелей эфирде көрсетеді. Қатысушылардың дауыс ырғағымен жалпы ән айту қабілетін арнайы қазылар алқасымен көрермендер бағалайды. Сондықтан құрметті көрермен жерлесіміз Машаны барынша қолдауға шақырамыз. Мария Затворницкая небәрі 13 жаста болғанмен шығармашылық табысы ауыз толтырарлық. Беделді халықаралық жарыстардың жеңімпазы. Соның бірі бала дауысы ұлттық конкурсы. Жас талант бұл ән додасында бас жүлдені еленген болатын. Маша ән айтуды бақшыдан бастаған. Дәл сол кезден бүлдіршіннің табиғи талантын байқаған Вера Бородихина жас әншімен жұмыс істей бастаған. Айта кетері, бұл кісінің жұлдызды шәкірттері көп. Соның бірегейі танымал жерлесіміз операншысы Мария Мудряк. Бүгінде Маша вокалдық шеберліктің қыр-сырын қазақстандық опера жұлдызы Шахимардан Әбілевтен үйренуде. Народного артиста нашей республики. Қазіргі уақытта Маша вокал сабағын Қазақстанның халық әртісі, профессор, академик, елордалық театрдың солисі Шахимардан Әбілевтен алады. Оның өскенін байқаймыз. Кәсібилік вокалдық ауқымы, жоғары ноталарды қиналмай алуы, дауысы тап-таза. Машадан үлкен үміт күтеміз. Именно вокальный кругозор. Марияның талантының бірегейлігі оның дауыс диапазонының кеңдігінде. Музыкалық сындарда Маша әдетте екі номинацияда, яғни академиялық және эстрада ән бағыты бойынша қатысады. Жас әнші көбіне екі бағытта бірдей жоғары жетістіктерге қол жеткізеді. Егер ол Евровидение бәйгесінің ақтық мәресінен сүрінбей өтсе, павлодарлық жұлдыз лирикалық әнді шебер орындайтынын дәлелдемек. Она прав. То, что я счастлива, то, что я горжусь своей страной. Бұл ән бақыт туралы. Мен өз ерімді мақтан тұтамын. Бұл ән лирикалық, менің мінезіме дәл келіп тұр. Анам айтады, менің қарсыласым бар, ол мен өзім. Сондықтан өз-өзімді жеңуім керек. Вечно прыгаю, бегаю, но в душе я все-таки спокойный. Жерлес жас жұлдыздың өмірі жөнінде толық ақпаратты сенбі күні шығатын лайф бағдарламасынан тамашалай аласыздар. Марина Сахарова, Гүлмира Бақтиярова, Досымбек Тоқай, ертіс ақпарат.